Біз елде цифрландырудың, оның ішінде QR-кодтың пайдасын айтып жатырмыз. Жаңа айтқаныңызда дүкенде, автобуста пайдасы көп, ал шетелде қалай? Бұл сұрақты біз ақшта ғылыммен айналысып жүрген Бостон университетінің магистранты Тимур Бектұрға қойып көрдік. Қазір ол бізбен тікелей байланыста. Тимур, армысыз? Мұхиттың арғы жағындағы алып ел, Америкада жүрген сіздер бұған не дейсіздер? Қайырлы таң Қазақстан. Енді шындығында естіп отырмын сюжеттеріңізді. Біздің елімізде цифрлық даму жағынан біраз алға ілгерушілік бар екенін мойындау керек. Не дейміз болған кезде Америкадағы жалпы бұлар технологияны жасағанымен күнделікті өмірге енгізген кезде, мемлекеттік қызметті цифрландырған кезде, немесе өзге де азаматтармен қарым-қатынас кезінде сәл қорқа соқтап, байқап, сабырмен немесе барлық қоғамдық келісімдер шарттарды жасап барып енгізетін секілді. Сондықтан да барлық жерде біздегіндей жаппай цифрландыруды байқай қоймадық. Мәселен, жаңа сіздердің сюжеттеріңізді айтып жатырсыздар, оған дейін бізде елде өмір сүрдік. Сол кезде қоғамдық көлікте, басқа жерлерде біз QR-код арқылы жаңағы әр түрлі төлемдерді жасайтын болсақ, біз келген кезде енді Америка Құрама Штаттарын дамыған ел ретінде елестетіп, жаңағы енді әу баста келген кезде бізде ешқандай жаңағы төлем шарттары болған жоқ. Сондықтан біз QR-кодпен өзіміздің кредит картамызбен төлей саламыз дедік. Сөйтсек, бұл жақта жаңағы арнайы бір жерге барып телефон соғып QR-код деген жоқ. Мысалға қоғамдық көліктері, метролар, автобустарда QR-код деген жоқ. Не қағаз ақша бересіз, қолма-қол ақша, немесе арнайы картасын бір жерден барып сатып алу керек. Яғни цифрландырылмаған. Бұндай нәрселер өте көп. Осы жағынан келген кезде біздің еліміздегі цифрландырудың қадамы қатты қуантады. Болашақтың кілті цифрландыру, жасанды интеллект деп жатырмыз. Ол Америкада жақсы дамып жатыр. Біздің мемлекет қай жағынан озды, қай жағынан артта қалдық? Жақсы сұрақ. Бұл осы алдыңғы жаңағы берген жауабының жалғасына өте жалғасы болады деген ойдамын. Өйткені Америка Құрама Штаттары болсын, өзге де дамыған елдер жалпы технологияны дамыту жағынан алда келе жатыр. Әрине, біз ол жағынан арттамыз. Оны енді ол факт, ол ешкімді мақтау немесе даттау емес. Ол факт. Алайда біздің Қазақстанның алда келе жатқаны, озып келе жатқаны бұл жалпы күнделікті технологияларды күнделікті қарапайым халықтың өміріне енгізу жағынан деп толық сеніммен айтар едім. Мәселен, біз осы Америка Құрама Штаттарына келгелі бері өте көп деген тұрмыстық мәселелер бойынша Қазақстанда қалған кейбір шаруалар шешуге тура келеді. Сол кезде біз орнымызға қандай да бір адамға кепілдеме хаттама беруіміз керек, және сол арқылы елдегі бір қалған шаруаларды біздің атымыздан кез келген бір тұлға барып шешуі қажет. Осындай кезде электронды нотариус деген бар. Осы Америкада отырып веб-камера арқылы қосылып, электронды цифрлық қолтаңба арқылы қолымызды қойып, 2790 теңгеге біраз шаруамызды осы ақшта отырып Қазақстанда бітіріп жатырмыз. Дәл осындай технологияны енді Америка Құрама Штаттары жасай алмайды деп айта алмаймын. Соның барлығын жасап жатқан осы мемлекеттер. Дегенмен күнделікті мемлекеттік қызметке енгізу процесінде біраз саябыр тапқан сияқты. Өйткені бұлар федеративті мемлекет, біздер секілді унитарлы бір орталықтан басқарылатын иерархия емес. Әр штаттың өзінің әкімшілігі бар, басқармасы бар, әр штаттың өзінің заңы бар. Осындай жағынан бізге қарағанда кешеуілдеп жатқан сондықтан. Яғни біз осы жағынан қолданысқа енгізу жағынан біраз алда келе жатырмыз, оздық деп айтуға болады. Енді біз алда келе жатырмыз, озықпыз деп айтып жатырмыз ғой. Енді технократ елге айналу үшін алдымен қазірден бастап не нәрсеге аса мән беру қажет? Жалпы енді қазірден бастап Кремний алқабын құра бастасақ не нәрсеге мән беру керек деген сұрақ қой. Сұрағыңыз жақсы, бірақ тағы осы жерде сәл кішкене лирикалық шегініс жасасақ, озықпыз дегенде әрине көптеген кісі жаңағы ауылда интернет жоқ, төбеде отырмыз, біз қалай Америкадан озып кеттік деп келеке қылуы мүмкін. Жоқ, мүлдем олай емес.
Yani biz Amerika'nın алдына озып кеттик немесе басқа бір Европа елдерінің алдына озып кеттик деп жатқан жоқпын. Бұл жерде кез келген бір технологияның қолданыс аясы болады. Мәселен, біз мемлекеттік қызметтерді алуда біраз елден алда жүргеніміз рас. Ал басқа да инфраструктуралық мәселелерде әрине біздің біреуден алда, біреуден кейін келе жатқанымыз ол тағы да бар. Ал енді технократ ел ретінде бізге қайын нәрсеге баса назар аудару керек деген сұраққа келетін болсақ, әрине оған инфраструктура керек, оған білім керек, яғни цифрлық білім бола ма, басқа да технологиялық білімдер керек, үздік университеттердің тәжірибелерін енгізуіміз керек. Мәселен, мемлекет басшысы бірнеше университеттен жасанды интеллектті оқытуға қатысты факультеттер ашуға тапсырма берді. Сондай жұмыстарды қолға алып, және біз секілді болашақ арқылы оқып жатқан әртүрлі ғылыммен айналысып жүрген, білімін жетілдіріп жатқан мамандарды даярлауда сол басымдық бере түсу керек деп ойлаймын. Рахмет, Тимур Мұрза. Уақытыңызды бөліп, бізбен тікелей байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Енді еліміз көп ұзамай технократ елге айналсын, IT дами берсін, еліміз дами берсін деген тілекпен өзіңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыз. Сау болыңыздар. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған ақштағы ғылыммен айналысып жүрген Бостон университетінің магистранты Тимур Бектұр болды. Хабарымызды жалғастырамыз.